Сәлем, көрермен, сіздермен бірге мен, Ару Асанхан. Менің арнама қош келдіңіздер. Мен бүгін жалғыз емеспін, менің қасымда Арна бар. Сәлем. Альфа тобының «Дофамин» әніне реакция. Біз вообще естіген жоқпыз бұл әнді. Мен тырыстым кәдімгідей, себебі мен оларға Тиктокта да, Инстада да подписанмын. Сосын бірден бір секундта әуен шықса, бірден ауыстырамын, чтобы осы реакция шынайы шықсын деп. Сонымен, кеттік. Күшті. Ай, ну, лақап аты негізі Ақжол. Образдары өте ерекше, маған ұнайды образдары. Басқа клиптерінен қарағанда локациясы өте ауқымды. Иә, үлкен. Алдыңғыларында және Вау, краш. МБ. У него этот типаж необычный прям. Локациясы и коррекцияна более тон күшті, маған дарк. Күшті әндері, ырғақты маған. Да. Дауысы өте әдемі екен. Енді бұл Абу. Цирк, иә? Циркте түсірген ғой, иә. Күшті, харизмасы Өте күшті. күшті шығып жатыр, маған ұнап жатыр. А бұлар Прикольно. Қозидің вайбы маған кәдімгідей кіреді. А бұл кім? Бұл рэпер Кози. Аты қалай? Кози. Кози. Ну, лақап аты Кози. Күшті. Прям жас бойз бенд, да? Иә, осы Жақында ашылған. Сентябрьде ғана дебюттарын алды. Жастар бізбен қатар негізі. Күшті MB прям несі, биі, қимылдары қатты ұнайды маған. BTS сияқты болып кететін сияқты. Танымал ма? Да, Иә, танымал болып әуе. кететін сияқты. Күшті негізі. Болашақтары өте күшті, жарқын. Иә, потому что олар кәдімгідей белсенді топ. Иә. Хип-хопта. Күшті. Негізі Альфа тобының бірінші билерін көріп тұрмын мен до этого. Билемеген Порядок, вроде. да? Вроде. Күшті. Иә, маған да ұнап жатыр. Вау, бітіп қалды, жаль, Иә. что бітіп қалды. Осы. Вот NB Нұрлыбек. Оның түрі, типажы ана японецтерге ұқсайды, корейцтерге ұқсайды кішкене. Дем, дем. Оннан 9 беремін. Бір алып тастадым, потому что сюжет жоқ. Сюжет неге жоқ? Мен хочу, білмеймін. Альфа тобының клипі өте қатты ұнады. Маған өзіме ұнады. Вообще әні қазір плейлистіме міндетті түрде қосамын. Сонымен, сіздермен болған мен, Ару Асанхан және Арна. Арна. Сонымен, сау болыңыздар. Реакция ұнаса, лайк бас, арнаға тіркел. Пока. Пока. На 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 на.